Ақ Орда зияткерлік мектебінің екінші А сынып оқушысы Сапарбай Ернұр. Абай Құнанбаев «Көз» туралы өлеңі. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан. Көз бұлт дүңкіл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жылқы ойнап, бие қасқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәлшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күміс жүгірмес бала солай. Қайықшы сал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айрылған ағаш қурай. Білеу мама сапсиды сау биін, сабыраңқы тартыпты жыртық киім. Енесіне иітіп суда жібін, жас қатындар жыртуынған жамайды үйін. Қаз тырнақ атарлының қанша бермен, астында ақ шымшысы, астында ақ шымшы бар бұл бір керуен. Қай ауылды көрсең де жамырғаңқы, күлкі ойын көрмедік сіресе. Кемпірсал құжан қалып бала берсең, күңгірт қара суық қырда жүрсең.